Түрксіб ауданындағы нөмір 11-ші өрт сөндіру бөлімінде мектеп оқушылары мен балабақша тәрбиеленушілері үшін ашық есік күн өткізілді. Құтқарушылар мерекесіне орай ұйымдастырылған іс-шара қызмет барысында қаза тапқан өрт сөндірушілерге құрмет көрсетуден басталды. Жиын аясында талапшыл жастарға мекеме автопаркі таныстырылып, жалынды ауыздықтауға көмектесетін құрал-жабдықтың түр-түрі көрсетілді. Олардың қызметі түсіндіріліп, өрттен сақтану ережелерін білудің маңыздылығы айтылды. Ал салада бірнеше жыл еңбек еткен ардагерлер жас өрендерге ақ жарма тілектерін жеткізді. Бүгінгі іс-шара өте қызық. Мен өзіме көптеген білмейтін көптеген нәрселерді көріп жатырмын. Пожарныйға деген қызығушылығым ашылып кішкене. Өзіңе көптеген нәрсені түсінуге де болады. Кім білетін неше түрлі болуы мүмкін өрт сөндіріп жатып. Сондықтан ол оңай емес деп ойлаймын. Түрксіб ауданында елдермен үгіт насихат жұмыстары жүргенде былтырға қарағанда 3-4 есеге азайған шығу. Өйткені қазір көріп тұрсыздар ғой, өрт сөндіру кезінде мына күздің кезінде жапырақтардың түсуі, құрғақ шөптердің өсуі, ол әкімшілік Түрксіб ауданының әкімшілігімен бірлесе отырып және мердігерлік ұйымдармен шөптерді шабу жұмыстары алдын алу іс-әрекеттері жүріп жатады.